Нұр Сұлтан қаласында биыл 700-ге жуық өрт тіркелді. Олардың жарысынан көбі электр желілерін дұрыс қолданбаудың кесірінен болған. Ал жаңа жылдық мереке қарсаңында сапасыз пиротехникалық бұйымдар сату да жиілей түскен. Төтенше жағдай мамандары сауда орындарын аралап рейдтік тексеру өткізді. Қауіпсіз жаңа жыл акциясы шеңберінде ұйымдастырылған рейдтік шараға Байқоңыр ауданының төтенше жағдайлар мамандары шықты. Жалпы қаланың осы аумағында орналасқан сауда нүктелері мен базарлар көп. Демек сертификаты жоқ, сапасыз жаңа жылдық бұйымдарда мұнда көптеп саудаланады. Тексеріс жүргізіп атқан кезде адамдар бір-біріне хабарласып, қақшақтайтын шығады. Ондай кездер бар да. Сала мамандары тексеріске енді кірісіп жатқан кезде сауда базарының кіреберісінде осы түрлі түсті жарқ-жұрқ еткен бұйымдар бірден көзге ұрынды. Мерекелік көңіл-күй сыйлайтын отшашулардың арасында ұзын қысқа таяқшалармен бірге көп мәрте атқылап жататын дәу қорапшалар да болды. Рейд жүріп жатқан кезде сертификаты жоқ пиротехникалық бұйымдар сататын орын табылды, бірақ осы жерге жақындаған кезде қожайын табылмады. Қазір құқық қорғау органдарының өкілдері бүкіл заттарды тәркілеп жатыр. Осылайша төтенше жағдайлар мамандары патрульдік полиция өкілдерімен бірге заңсыз сауданың жолын кесті. Сапасы жоқ жаңа жылдық отшашулардың алдын алу, ең алдымен адамдарды қолымен беттеріне ауыр жарақат алудан сақтап, ажал аузынан алып қалады. Олар ірі сауда орындарының маңайында арнайы белгіленген контейнерлердің ішінде, оның сыртында жәнегідей осы жарнамалық нелері болады. Соған кіріп сұрайтын болсаңыздар, оларға жәнегідей сатуға рұқсат берілген, о жерде жән сақтау тәртібі де сақталған, о жерде күнделікті бір күннің нормасы ғана сақталады. Нақты бір талаптары сақталмаған пиротехникалық заттардың арты үлкен бір қатерге әкеп соғуы да содан, ал оны пайдалану кезінде көбінесе балалар жарақат алып жатады. Құдай сақтасын, оның керегіне балалар жарақаттанып жатыр. Осы қажеті жоқ. Тұқымнан көзін құрту керек ондай зат. Күйіп өледі ғой балалар. Жоқ, сата алмаймыз. Жоқ, менде вообще бала да жоқ, оны алатын. Жоқ, алмайсыздар ма? Қала аумағында оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында өтіп жатқан рейд шаралары алдағы уақытта да жалғасын табады. Ламбриан Тапузидис, Мақсат Тастембек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.